технологияның соңғы жетістіктерін ішкі істер органдарында пайдалануда. Бүгінде тәртіп сақшылары пилоттық жоба ретінде планшетті қолданысқа енгізген. Нәтижесі жаман емес, құрылғының арқасында жұмыстары айтарлықтай жеңілдеп отыр. Енді әкімшілік хаттаманы бұрынғыдай жарты сағат емес, 3 минуттың ішінде толтыруға болады. Толығырақ ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленген бейнематериалда. Планшеттің көмегімен біраз істі әп-сәтте тындыруға болады. Тәртіп сақшылары бұрынғыдай әкімшілік хаттаманы құқық бұзушының тұрғылықты мекенжайына апарып жатпайды. Оқиға орнында мәліметтерді планшетке енгізіп, құжатты принтерден шығарып, заң бұзушының қолына ұстатады. Бұған дейін жарты сағатқа созылатын бұл үрдіс бүгінде 3 минутқа дейін қысқарған. Осылайша заң бұзушының көзінше толтырылған хаттама автоматты түрде деректер қорына түседі. Өйткені планшеттер интернетке қосылған. Өткен жылы инспекторларға 2, биыл 7 планшет берді. Бұл құрылғылар тәртіп сақшыларының жұмысын айтарлықтай жеңілдетіп отыр. Мобильді құрылғының көмегімен құқық қорғау органдарының базасындағы мәліметтерді де қарауға болады. Жыл басынан бері инспекторлар заң бұзушыларға қатысты 281 хаттаманы осы планшеттерді қолданып толтырған. Араларында өз кінәларын мойындамағандар да бар. Бұл жағдайда тәртіп сақшылары заң актілерін түсіндіреді. Если какие-то вопросы необходимы есть, любой подзаконный акт можно онлайн режиме открыть, любой водитель может ознакомиться. Сандық технологиялар тәртіп сақшыларының уақытын үнемдейді. Екіншіден, жемқорлықты болдырмауға септеседі, дейді полицейлердің өздері. Берік Қасен, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.